енді ол қазір общий бүкілқала бойынша жүріп жатыр қазір дейін. Жыл соңына дейін 6000 шақырым жылу трассасы жөндеуден өтеді. Жылу жүйесін жаңартуға шамамен 2 миллиард теңге бөлінген. Жалпы аудандар арасында Молжар және Хромтау аудандары өте белсенді. Өңірде бизнестің жол картасы бағдарламасы екі есе қарқынмен жүзеге асуда. Өткен жеті айдың өзінде аймақта қолға алынған бизнес жобалар саны 800-ден асты. 21 адам тестілеу кезінде рұқсат етілмеген іс бар қалыптылар, немесе смартфондар пайдаланған үшін тестілеуден шығарылды. Екінші мүмкіндік. Алғашында жолы болмаған түлектер екінші қайтара ұбыты тапсырды. Армыстар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. 17 тамыз күні облыстық экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері шол іздестіру шарасы барысында қаладағы ойын-сауық кешендерінің бірінде орналасқан астыртын казиноны әшкереледі. Қала тұрғыны 9 адамға дейін жинап, айына 2-3 рет покер ойынын ұйымдастырып тұрған. Ставка қабылдап, карта таратушы дилер жұмыс жасаған. Салынған ставкалардың ортақ банкінен дилер 4% ұйымдастырушының кассасына аударып тұрған. Ғимаратты тінту кезінде ойын карталары, белгілер сылған покер клемшесі, фешкалар 280 мың тенге ақша табылып тәркіленді. Заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру бабымен қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 6000 шақырым жылу трассасы жөндеуден өтеді. Ағымдағы және күрделі жөндеуден өткізіліп жатқан жылу жүйесін жаңартуға шамамен 2 миллиард теңге бөлінген. Мол қаржыға 30 көпқабатты үйдің жертөлесі мен 23 жылу қазандығы жөнделген. Қазір негізгі жұмыстар тұрғындар қалашығы ауданы мен 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылында жүріп жатыр. Қалада ескірген жылу құбырларын ауыстыру жұмыстары маусым айында басталды. Биыл 6000 шақырымға жуық жылу жүйесі күрделі жөндеуден өтіп жаңартылуы тиіс. Жұмыстардың 50% аяқталуға жақын. Бұл мақсатқа 2 миллиард теңгеге жуық қаражат қарастырылған. Жаңа жылыту маусымы алдында ұзындығы 2000 шақырымнан асатын 18 құбырдың жұмысы толықтай тексерілмек. Енді ол қазір общий бүкіл қала бойынша жүріп жатыр қазір дейін. Үш бағдарлама деп айттым ғой, біреуі ұзындығы барлығын қосқанда 6 шақырым теплотрасса жөнделіп жатыр. Оның ішінде деген біздің өзің тарифпен қаралған не бойынша 2750 метр, 4,5 километр қаралған нұрлы жол бағдарламасы бойынша. Және жертөлеу үйлерінде айттым, 30 үйге қаралған ол жұмыстар жүріп жатыр. Жылыту маусымы басталғанға дейін мамандар сондай-ақ 23 қазандық пен 6 сорғы бекетіне ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізбек. Жөндеу жұмыстарын мамандар қазан айына дейін бітіруге уәде етіп отыр. Қалада жалпы жылу трассасы 260 мың шақырымға созылып жатыр. Оның 57% ескірген. Жаз мезгілінде биыл алғаш рет нұрлы жол бағдарламасы бойынша диаметрі 720 мм болатын жылу желісі жаңасына ауыстырылған. Тозығы жеткендердің орнына жылу оқшаулағыш құбырлар қолданылады. Бұл құбырлардың жарамдылық мерзімі ұзақ, әрі жылу шығынын азайтады. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Өңірде бизнестің жол картасы бағдарламасы екі есе қарқынмен орындалуда. Өткен жеті айдың өзінде аймақта қолға алынған бизнес жобалар саны 800-ден асты. Ал аймақ бойынша белгіленген жоба саны 350. Аудандар арасында алғашқы орынға шыққан Хромтау мен Мұғалжар аудандарында жаңадан 30-ға жуық серіктестік тіркелген. Бағдарлама туралы өңірлік коммуникациялар орталығында кеңірек мәлімет берген облыстық кәсіпкерлік басқармасының басшысы тағы 210 жобаның қаралып жатқанын хабарлады. 2,5 есеге көп ақша бөлінді. Былтыр жылмен салыстырғанда жалпы 2020 жылы 5 миллиард теңге қаражат қарастырылып отыр осы бағдарлама бойынша. Биылғы жылғы жоспар 350 жоба қолдау. Ағымдағы жылдың 7 айдың қорытындысы бойынша осы жоспар 60% орындалып отыр. 210 жоба мақұлданды. Жалпы аудандар арасында Мұғалжар және Хромтау аудандары өте белсенді.
Бизнестің жол картасы бағдарламасын жүзеге асыру үшін бұл облысқа 5 миллиард теңге бөлінген. Мақылданған бизнес жобалар өңдеу саласы, сауда, білім беру, ауыл шаруашылығы, көлік қызметі, инженерлік инфрақұрылым салаларын қамтиды. Бағдарлама қатысушыларына бірнеше бағыт бойынша қызмет көрсетіліп отыр. Несиелендіру кепілдік және тегін грант. Жыл басынан бері 210 адам қайтарымсыз грантқа ие болған. Қалалық оқушылар сарайы жаңа оқу жылына балаларды қабылдап жатыр. Мекеме денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық нормаларға сәйкестік актісін алған. Алайда білім ордасы сабақтарын аралас әдіспен өткізеді. Яғни оқушылардың жартысы қашықтан білім алатын болады. Ал дәстүрлі оқытатын сыныптарда бала саны 5-тен аспауы керек. Республикалық қосымша білім беру оқу әдістемелік орталығы еліміздің білім және ғылым министрлігінің қолдауымен мектепке дейінгі ұйымдарға жаңа 2020-2021 оқу жылында аралас тәсілмен оқытуға рұқсат беріп отыр. Яғни олар оқушыларды қашықтан да дәстүрлі әдіспен де оқыта алады. Алайда бұл ретте әр топтағы бала саны 5-тен аспауы керек. Санитарлық талаптар толығымен сақталуы шарт. Қалалық оқушылар сарайы бұл талаптардың бәрін орындағандықтан санитарлық норма сәйкестік құжатын еленді. Енді жаңа оқу жылында білім ордасы өз шәкірттерін қабылдай алады. Мы прошли его, и сейчас непосредственно начинаем ведем прием документов. Біз санитарлық нормаларға сәйкестік актісін алдық. Ол ғимараттың кіреберіс есігіне ілінген. Қазір жаңа оқу жылына құжаттар қабылдап жатырмыз. Ол үшін ата-аналардан талап етілетіні арыз 035 формасындағы медициналық анықтама және туу туралы куәліктің көшірмесі. Одан кейін ата-ана немесе балаға жауапты тұлға бізге келіп, шағын кезекшілік топтарда баланың білім алуына өтініш толтыруы керек. Өткен оқу жылында оқушылар сарайында 3000-нан астам бала білім алған. Балаларға техникалық бағытта сурет салу, қолданбалы өнер, театр, спорттық гимнастика, ән би үйірмелері бойынша сабақтар ұйымдастырылған. Кружки у нас технического направления, это начально-техническое моделирование. Бізде техникалық бағытта автопішіндеу робот техникасы сынды сыныптарымыз бар. Сондай-ақ сурет салу, театр, хореография, спорттық гимнастика, қолданбалы өнер бағыттары бойынша бірнеше үйірмелеріміз бар. Музыкалық сыныптарға фортепиано, вокал үйірмелеріне, қазақ ұлттық аспаптары, домбыра, қобыз үйірмелеріне келемін деушілерді қуана-қуана қабылдаймыз. Айта кетейік, оқушылар сарайының тағы 2 филиалы бар. Олар нөмір 66 және Қызылжар мектептерінің жанынан ашылған. Оқушылар сарайының ғимаратында барлық санитарлық тазалық жұмыстары жүргізілген. Шәкірттерін қабылдауға сақадай сай тұр. Жанар Чапаева, Алексей Оразов, Тәулік. Тамыздың 17-сі мен 20-сі аралығында ақтөбелік түлектер тағы да ұлттық бірыңғай тест тапсырды. Бұл жолы наурыз айында ақылы ұбытыға тіркелгендер мен маусым айындағы ұбытыда тыйым салынған гаджеттерді пайдаланып, тестілеу залынан шығарылған және оған қатыса алмаған түлектер қатысты. Сынақ барысын Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесінің және сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомствоның қызметкерлері бақылады. 4 күннің нәтижесі бойынша барлығы тестілеуге өтініш білдірген 933 адам, соның бүгінгі күні 759 тестілеуге келді. Тестілеу нәтижесінде ең алғаш рет тестілеуге кіре берісті, яғни тексерілді металл іздеушілермен. Сол кезде ұялы телефондар, яғни смартфондар алып келген үшін өзімен бірге 67 адам кіре берісте шығарылды, және 21 адам тестілеу кезінде рұқсат етілмеген іш барғалып, бұлар немесе смартфондар пайдаланған үшін тестілеуден шығарылды. Тестілеу барысында барлық санитарлық талаптар орындалды. Түлектер арнайы дезинфекциялық дәлізден өтіп, аудиторияларда ара қашықтық сақталды. Сондай-ақ аудиториялар арнайы бейне бақылау камераларымен байланысты бұғаттаушы құралдармен жабдықталды. Бүгін Алматы облысының Қапшағай гарнизонында Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясына қатысу үшін 4-ші бітімгершілік ротасының әскери қызметшілерін Ливанға жөнелтудің екінші кезеңі өтті, деп хабарлайды Қазақпарат. Бұл ротацияның ерекшелігі бітімгершілік миссиясының тарихында алғаш рет құрамға десанттық шабуылдаушы әскерлерінің ғана емес, сондай-ақ өңірлік
қолбасшылықтардың да әскери қызметшілері енгізілді. Жалпы алғанда 4-ші қазақстандық бітімгершілік ротасының құрамына 120 әскери қызметші кіреді. Ливанда бітімгерлер жергілікті жерді патрульдеу жөніндегі міндеттерді орындап, халыққа көмек көрсетіп, бақылау бекеттерін ұйымдастырып, миссия штабының басқа да іс-шараларына қатысатын болады. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Кеше елде белгілері коронавирусқа ұқсас пневмонияға 787 адамның шалдыққан анықталды. Бір тәулікте пневмонияның осы түрінен 6 адам қайтыс болған. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. 1-19 тамыз аралығында коронавирустық пневмонияға шалдыққандар 20541 адамға жеткен. Осы аралықта 237 адам көз жұмды. Ал коронавирус инфекциясын жоқтырудың кеше Қазақстанда жаңа 244 жағдай тіркелді. Оның 134-інде ауру белгілері байқалған. Бұл туралы Қазақстан денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Нұр-Сұлтан қаласында 38, Шығыс Қазақстан облысында 27 адамның коронавирус инфекциясын жоқтырғаны зертханалық талдаумен расталды. Шымкент қаласында бірде-бір науқас анықталмады. Біздің облыста кеше 6 адамның індетті жоқтырғаны белгілі болды. Пандемия басталғалы вирус жоқтырғандардың жалпы саны 103815-ке жетті. Эпидемия басталғалы бері 86450 адам жазылған, 1446 адам қайтыс болған. Қазақстан қазковид вакцинасын еріктілерге салуға дайын екен мәлімдеді. Дәрілер мен медициналық сараптау ұлттық орталығы коронавирусқа қарсы қазақстандық қазковид вакцинасын клиникаға дейін зерттеу аяқталғанын мәлімдеді. Бұл мәлімдеме орталықтың ресми сайтында жарияланды. Орталық жануарларға вакцинаның күшейтілген дозасы салынып, оның қауіпсіздігі мен уытты әсері мұқият тексерілген және ағзаға аллергиялық реакциясының жоқтығы анықталғанын хабарлады. Вакцина сынағының екінші кезеңін қазанда бастамақ және екпе 200 еріктіге салынады деп жоспарланған. Қазір әлемде коронавирустың жаңа түріне қарсы 100-ден астам вакцина сынақтан өтіп жатыр. Елдің бас санитарлық дәрігері Айжан Есмағамбетова Қазақстан нарыққа алғаш түскен вакцинаны сатып алатын айтқан. Тамыздың басында министрлік вакцина шықса халықтың 11,5%-на тегін екпе салатын мәлімдеді. Беларусь оппозициясы президент сайлауының ресми қорытындысымен келіспейтіндердің басын қосып, жаңа Беларусь маршын өткізуге дайындалып жатыр. Акция Минск орталығымен өзге қалаларда алдағы жексенбі күні өтеді. Онда Светлана Тихановскаяның бастамасымен құрылған оппозицияның үйлестіру кеңесінің жетекшілері маңызды мәлімдеме жасамақ. 9 тамызда өткен президент сайлауында елді 26 жыл басқарған Александр Лукашенко жеңіске жетті. Оған сайлаушылардың 80% дауыс берген. Ал оппозиция сайлау қорытындысы жаппай бұрмаланды деп кезектен тыс әділ сайлау өткізуді талап етіп отыр. Белсенділердің есебінше сайлауда оппозиция кандидаты Светлана Тихановская жеңген. Билік 9 тамызда кешке басталған наразылық акцияларына қатысқандарды күшпен басты. 100-ден адам жарақаттанды, 1000-ден адам ұсталды. Гродно билігі президент сайлауының ресми қорытындысына наразылық білдірген белсенділердің барлық талаптарын заңды деп таныды. Бұл наразылардың талаптарымен келіскен Беларусьтегі алғашқы қала. Кеше Гродно қаласының атқару комитеті оппозиция кандидаты Светлана Тихановская штабымен ереуілге шыққан зауыт жұмысшыларының талаптарын орындауға келісті. Атқару комитетінің ішкі істер басқармасының басшылығы ұсталғандардан халық алдында кешірім сұрады. Қазір рұқсат етілмеген митинг кезінде ұсталғандардың барлығы босатылған. Гродно билігі сонымен бірге орталық алаңда қоғамдық шара өткізуге рұқсат берді. Гродно облысының депутаттар кеңесі прокуратураны қоғамдық тәртіпті бұзу бойынша істерді объективті қарауға үндеді. Томбыдан Мәскеуге қарай ұшып келе жатқан жолаушылар ұшағы Омбы қаласында шұғыл қонуға мәжбүр болды. Ұшақтан түсірілген саясаткер Алексей Навальный әуежайдан бірден ауруханаға жөнелтілді. Ол уланған болуы мүмкін деп хабарлайды медиазона. Навальныйдың баспасөз хатшысы Кира Ярмыштың сөзінше ұшар алдында саясаткердің жағдайы бір қалыпты болған, ал қазір есінен танып жансақтау бөлімінде жатыр дейді. Баспасөз хатшысы Навальныйды «Эхо Москвы» эфирінде улаған болуы мүмкін деп топшылайды. Эфирде оған шай берілген. Дәрігерлер токсин ыстық сусын арқылы ағзаға тез тарағанын айтқан. Гаитидің солтүстігінде Тартуга аралынан адамдарды тасымалдаған қайықтың аударылуы салдарынан кем дегенде 14 адам қаза тауып, тағы бірнешеуі із-түссіз жоғалды. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлайды. Агенттік мәліметінше қайықта адамдар шамадан тыс болғандықтан аударылып кеткен. Кем дегенде 9 адам құтқарылды, оларға медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Жоғалған адамдардың нақты саны әзірге хабарланбай отыр. Бүгін Шанхай маңында Янцзы өзенінің сағасында баржа мен бензин құйылған танкердің соқтығысуы салдарынан 14 адам жоғалып кетті деп хабарлайды Синьхуа агенттігі. Оқиға орнына келген құтқарушылар екі кеменің 17 экипаж мүшесінің үшеуін құтқарған. Соқтығысуы салдарынан 3000 тонна бензин құйылған танкердің палубасы өртеніп, баржа суға батып кетті. Құтқарушылар із-түссіз жоғалған адамдарды іздеуді жалғастыруда.
Мемлекет башысы Касым Жомарт Токаев бүгін Түркістан облысына жұмыс сапарымен келді. Қазақпарат бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Бергуәлиге сілтеме жасап хабарлайды. Президент сапар барысында Мақтарал ауданына барып, Сардоба су қоймасында болған апаттың салдарын жою жұмыстарымен, зардап шеккен азаматтар үшін салынған тұрғын үйлердің құрылысымен танысып, тұрғындармен кездеседі. Бұдан кейін Арыс қаласына барады. Онда былтыр жарылыс болған әскери бөлімді қайта қалпына келтіру жұмысымен танысып, тұрғындар үшін жаңадан салынған және жөнделген үйлерді қайта қалпына келтірілген темір жол вокзалын аралап көреді. Қазақстан президенті жұмыс сапарының соңында Түркістан қаласына барып, Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі жөндеу жұмыстарын көреді. Сапар орталығының қызметімен танысып, жаңадан салынған Жібек жолы саябағын аралайды деп жазды Бергуәли Фейсбукте. Дәл қазір назарларыңызға шағын жарнамалық үзілісті ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қала тазалығына барлығымызда жауаптымыз. Үкіметтік емес ұйым өкілдері мен еріктілер бүгін сенбілік өткізді. Балғын хоккейшілер бақтарын Ресейде сынап көрмек. 12-13 жастағы ақтөбелік хоккейші қыздар Ресейдің кристалл хоккей командасына шақырту алды. Телебинго және Лотода автокөлік ұтып ал. Телебинго немесе Лото 49-дан 6 лотереясын сатып алып, бас жүлдені немесе апта сайын көлік ұтып ал. Дәл қазір эшжолдыз.кз сайтында немесе пошта бөлімшелерінде және сату орындарында сатып ал. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерле де rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Рикатыбыны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рикатыбыны онлайн қараңыз. 3W.rikatv.kz сайтында. Rikatv.kz сайтында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR коды бар жарнама Рикатыб арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кинотеатры. Телефондары 220 250 222. Өңір жаңалықтары. Ақтөбе вокзалында желілік полиция бөлімі мен таза вокзал акциясы өтуде. Шара барысында теміржол аумағында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, қоғамдық орында тәртіп бұзғандарға қатысты әкімшілік іс қозғалды. Өткен екі күннің нәтижесі жөнінде Ақтөбе станциясындағы желілік полиция бөлімі әкімшілік полиция бөлімшесінің бастығы Жәкен Артықов мәлімдеді. Ішінде 45 әкімшілік хаттама толтырылды. Соның ішінде қоғамдық орында тиісу бойынша 449 бабымен 3 хаттама толтырып, қоғамдық орында сауда жасаған үшін белгіленген жерде сауда жасаған үшін 1 әкімшілік хаттама және де қоғамдық орында мында мас күйінде жүрген үшін 7 әкімшілік хаттама толтырылды. Мәселен, вокзалдың теміржол перронында жолаушылардың мазасын алып, жүкші қызметін ұсынған 64 жастағы азаматқа қатысты әкімшілік іс қозғалды. Оның бұл құқық бұзушылық әрекеті бір жыл ішінде екінші рет қайталанып отырғандығы анықталды. Іс сотқа жолданды. Бөлімше бастығының айтуынша, мұндай жағдайда азаматтарға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады немесе қамауға алынады. Біз қаланы жақсартамыз. Шаһарда осындай атаумен жаппай сенбілік өтті. Ескі қаладағы мұнайшы шағын саябағы маңына жиналған қоғам белсенділері мен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қолдарына қалта алып шашылған қоқысты жинады. Карантиндік режимге байланысты аздаған топ жинаған олар аталған сенбілікті дәстүрге айналдыруды жоспарлаған. Бүгін мына көшені тазартып, біздер ерекше осы проблемаға назар аударғымыз келіп тұр. Негізі мына жерге мүмкін жарық керек шығар, мүмкін балаларға арналған площадка керек шығар. Немесе мына жерде әдемі парк орналасқан, сондықтан енді мына жерде осындай мусор жатқан ол әрине бүкіл сәнді бұзады, сондықтан бүгінгі осы акциямызды арғарата мүмкін нефтяниктер қолдап, және де тағы да басқа қалаға жан ашитын
тұрғындар қолдаса, арғарата осы акция жалғастыруға болады. Белсенділер апта сайын қаланың әр ауданын қоқыстардан тазартуды көздеп отыр. Сенбілік ұйымдастырушылары шараға барлық қала тұрғындарын карантин талаптарын сақтай отыра атсалысуға шақырады. Тазалық өз ауламыздан басталады. Әрбір бейсенбіде өткізілетін тазалық акциясынан қалыс қалмаңыз, деп үндеу тастады сенбілік қатысушылары. Ақтөбелік балғын хоккейшілер Ресей спорт клубына қосылды. 12 және 13 жастағы Медина Кешегеева мен Арина Павловскайлар тамыз айынан бастап Новосібір облысының Бердск қаласындағы Кристалл командасының құрамына өткен. Медина Кешегеева үздік қорғаушы болса, Арина Павловская қақпашы. Арина әзірге Ақтөбе өңірінде балалар арасынан шыққан жалғыз хоккей қақпашысы. Медина Кишекеева мен Арина Павловская нөмірі 5-ші қалалық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің тәрбиеленушілері. Қос спортшы хоккейші ғана емес, мәнерлеп сырғанау спортының шеберлері. Жастары 12-ден енді асқан мықтылардың қарқыны қатты. Ресейлік спортты бағындыруды көздейді. Шілде айында екеуіне Кристалл командасынан 2020-2021 жылға маусым ойындарына қатысуға шақырту түскен. Олар бірден келіскен. Девочки, как и все, в принципе, занимаются 3 года у нас. Бізде Олимп 2008, Олимп 2010 деген атаумен қос команда бар. Екеуде осы команда да ойнайды. Әрине, біз үшін қуаныш. Бізден де мықты командалардың құрамында ойнаса. Спортшы ретінде жақсы танылып жатса мақтанасың ғой. Екеуде бос уақыт өткізбей дайындалатын. Болатын спортшыны қарқыннан, дайындығынан нақ байқалады. Ерінбей демалыс күндерде жаттығу алаңынан табылатын. Міне нәтижесін бәріміз көріп отырмыз. Нөмірі 5-ші қалалық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің тәрбиеленушілері маусым аяқталғанша Кристалл құрамында өнер көрсете береді. Арина Павловскаяның анасы Анна Личко қызының қашықтықтан оқуын жалғастыра беретіндігін жеткізді. Келісімшарт аяқталған соң ғана хоккейші қыз отанына оралады. У меня дочка, да, пришла сюда на хоккей, ей понравилось, она втянулась. Аринаны 2 жасынан бастап спортқа баулыдым. 6 жасында ол мұз айдында еркін жеткіді. Синхронды жүзу шебері, мәнерлеп сырғанай алады. Спорттағы жетістіктері енді басталды деп ойлаймын. Әрқашанда туған жеріне оралады. Мен тек қана жеңістер күтемін. Спорт мектебінде қазіргі күні 200 бала жаттығады. Келушілердің 10-ы қыз бала, олардың барлығы хоккей үйірмесіне жазылған. Бірақ карантин режиміне байланысты әзірге жаттығулар жүріп жатқан жоқ. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.